Бүгін жұма Атамекен бизнес телеарнасының тікелей эфирінде түскі формат сіздермен бірге болатын мен Айжан Ілиясқызы армысыздар алдымен аңдатпа. 50 миллиард теңге министрліктердің алғашқы 11 айда осынша қаржыны игере алмаған анықталды. Тірдей сатылмасына үкімет мал экспортына шектеу салатын құжат дайындап жатыр. Бодрумнан береке кетті. Түркияның курортты аймағында алапат дауыл тұрып, өңірдің астан кестенін шығарды. Үздік кәсіпорындар анықталды. Елордада дәстүрлі алтын сапа сыйлығын табыстау салтанаты өтіп жатыр. Енді осы және өзге де ақпараттар жөнінде толығырақ. Иракта жарылыс кезінде екі баласын құтқарам деп қайтыс болған әйел Қазақстан азаматшасы болуы мүмкін. Мұндай ақпаратты еліміздің сыртқы істер министрлігінің өкілдері хабарлады. Қазіргі уақытта жетім қалған балалардың туыстары іздестірілуде. Олардың жасы шамамен 3-4-те. Сәбилер қазір Бағдаттағы балалар үйінде жатыр. Олар ешкіммен сөйлеспейтін көрінеді. Жарылыстан балалардың біреуінің көзі жарақаттанса, екіншісінің қол аяғында бірнеше саусағы жоқ. Ведомство өкілдерінің айтуынша, Ирак тарапы балаларды қайтаруға келісім беріп отыр. Жақын күндері олар елге жеткізіледі. Министрлік өкілдері енді олардың туыстарын іздестіруде. Алесия Кекселге қатысты жүргізілген тергеу процесі тоқтатылды. Бұл жайында ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаевтың өзі бүгін тілшілер алдында мәлімдеді. Прокуратура онда қылмыстық құрам жоқ деп таныған. Естеріңізге салса, қазан айында арнайы прокурорлар қызметінің бұрынғы басшысы 35 жастағы тергеуші Алесия Кекселдің өзі тергеуге алынғаны жарияланды. Оның үстінен бұрынғы энергетика вице-министрі Анатолий Шкарупасы бойынша тергеуге алынған күдіктінің бірі Ерлан Нәбиев шағым түсіріпті. Арызында ол тергеу кезінде Кексел мені азаптады деп жазған. 21 қарашада Кекселдің кезіндегі ұлттық бюродағы басшысы қазіргі сенатор Қайрат Қожамжаров журналистерге тергеудің тоқтатылғанын айтқан еді. Бірақ сол кезде ішкі істер министрлігі бұл ақпаратты жоққа шығарды. Ал бүгін министр істің ақыры тоқтағанын жеткізді. Досудебное расследование в отношении Кексель прекращено за отсутствием события преступления. Там проведены все необходимые следственные действия, и сейчас материалы направлены в прокуратуру для проверки законности. Өз ортасында найзағай атанып кеткен Алесия Кексер талай жоғары лауазымды тұлғаны тергеп түрмеге отырғызған. Ол абақтыға қамаған шенділер тізімінде бұрынғы денсаулық сақтау министрі Жақсылық Досқалиев, экс-премьер Серік Ахметов, ұлттық экономика экс-министрі Қуандық Бишімбаев бар. Соңғысы Кекселдің тергеу жүргізу әдісіне шағымын сот үстінде айтқаны есте. Да, меня приглашали на встречи без адвокатов к Алесе Кексель. Скажите, это был пожалуйста. Присутствие моих адвокатов, они могут подтвердить. Заходит Дамир Бахытов, следователь, говорит, Алесия Кексель хочет с вами поговорить отдельно, один на один. И вот в таких встречах начинается, если вы не признаетесь, вам дадут по максимуму. Признайтесь. Монополияға қарсы комитет Ақтөбе мұнай газға қатысты тергеу бастады. Оған газ бағасының қымбаттауы түрткі болған. Дәлірек айтқанда, кәсіпорны мұнайдан алынатын газдың бағасын қасақана қымбаттатқан. Оған облыстағы басқа да компаниялардың қатысы болуы мүмкін. Осыған орай 8 ірі газ компаниясына және 5 жанармай бекетіне сауал жіберілді. Егер 10 күннің ішінде жауап болмаса, бәріне қатысты тергеу басталады. Еске салайын, Ақтөбе мұнай газ аймақтағы ірі мұнай өндіруші компания. Оған жаңа жолы кен қияқ солтүстік туа кеніштері тезілі, ал меншік иесі қытайлық CNPC компаниясы. Әкімдер баяу жұмыс істеуін доғаруы қажет. Бүгін үкімет отырысында Асқар Мамин бюджет қаржысын уақытында игере алмай жатқан өңір басшыларына шетінен ескерту жасады. 11 айдың қорытындысы бойынша бюджет ақшаның 50 миллиард теңгесі мақсатты жеріне жұмсалмағаны анықталған. Ал жылдың аяқталуына 2 апта ғана қалды. Демек оның көлемі өспесе азаймайтыны анық. Қаржы министрі Әлихан Смайловтың айтуынша, игерілмеудің ең көп мөлшері Түркістан облысында 12 миллиард теңге. Нұр-Сұлтанда 8 миллиард, Шымкентте 7 миллиард, Алматыда 6 миллиард, ал Атырау мен Маңғыстау облыстарында 3 миллиард теңгеден тұр. Әзірге 11 айдағы мемлекет кірістері 8 триллион 514 миллиард теңгеге жеткен.
Орта Шариш Вольга Дегенин Томен Онерлерден Соншинде Казаларда Батыс Казахстан Костанай Магастау областар Нур-Султан және Шымкент қалалары. Әкімдеріне айтарым, сіздердің көрсеткіштерін жыл қорытындысы бойынша елдегі орташа көрсеткішті төмендетеді. Тиісті қорытынды шығарып, нақты шаралар қабылдауыңыз қажет. Қазақстанда ет пен нан қымбаттауы мүмкін. Әлеуметтік маңызға ие азық-түліктің бағасы не себепті өсетіні жөнінде ұлттық банк төрағасы түсіндіріп берді. Ерболат Досаевтың сөзінше, қараша айында жылдық инфляция күтілген болжамнан да төмен қалыптасып, 5,14% көрсеткішті құраған. Мұндағы өсімді азық-түлік тауарлары қосып отыр. Олар бір жылда 9,7%-ға қымбаттаған. Атап айтқанда, нан тоқаш өнімдері мен жарма бағасының 15,5%-ға. Ет және ет өнімдерінің 13,4%-ға, балық пен теңіз өнімдерінің құнының 12,2%-ға өсуі ерекше байқалады, деді Досаев бүгін үкімет отырысында. Сондай-ақ, халық кірісінің ұлғаюы аясында ішкі сұраныстағы өсім мен фискалдық ынталандырудың сақталуы инфляция өсімінің негізгі тәуекелдері болып отыр. Ұлттық банк төрағасының айтуынша, қысқа мерзімді кезеңде азық-түліктің кейбір түрлері, атап айтқанда дәнді дақылдардың, сондай-ақ Евразиялық экономикалық одақ шеңберінде жаңа талаптардың енгізілу аясында сүт өнімінің қымбаттауына байланысты ет пен нан бағасы тағы да өсуі мүмкін. Енді елден тірі малды сыртқа шығарып сатуға тыйым салынуы мүмкін. Үкімет экспортқа қатысты осындай өзгерту енгізілген құжатты дайындап жатыр. Ауыл шаруашылығы мен қаржы министрлігі бірлесе 10 қазанда шығарылған бұйрыққа сәйкес шектеу әзірге 6 айға берілмек. Сыртқа шығарып сатуға тыйым салынған тірі мал тізімінде төрт түліктің бәрі бар: қой, сиыр, жылқы және түйе. Бұған дейін берілген ведомствоаралық түсініктемеде шектеу ішкі нарықта ет бағасының қымбаттауына қарсы қолға алынып жатқан әрекет деп көрсетілген. Негізі біз малды тірі ретінде экспортқа шығармай, оны өңдеп, сол өңделген заттарды экспортқа шығаруымыз керек. Сондықтан ауыл шаруашылығы министрлігі осы саясатты қазір өзгертуде. Пока я не могу ничего сказать. Пока ничего не могу сказать. Это обсуждение. Там, если запрет будет вводиться, то на весь скот. Мал экспортына неге шектеу қойылады? Бұл сұрақтардың жауабын бүгін студия қонағымен және Алматыдан байланысқа шығатын маманмен бірге іздейміз. Сәлеметсіз бе? Арнамызға қош келдіңіз. Студиямызда Бауыржан Разақ, Республикалық Ангус палатасының директоры. Және Алматыдан байланысқа шығып тұрған Алмасбек Садырбаев, Қазақстанның қой өсірушілер қауымдастығының жетекшісі. Арнамызға қош келдіңіз, амансыздар ма дейміз. Енді өздеріңіз естігенде, иә, мал экспортына шектеу қойылатын болыпты. Бұған не себеп болды? Негізінде бұл жерде дұрыс түсінілу керек. Мал экспортына тыйым салыну біздің пікірімізше бұл дұрыс, бірақ тек қана бұл аналық басқа шектеу қойылу керек. Неге? Себебі аналық бас бұл, яғни біздің қауіпсіздігіміз деп қарасақ болады. Егер де біз шет мемлекеттен осындай жақсы станок әкеліп, яғни сиырдың түрінде келешекте бізге төл ретінде өнім беретін, бұл аналық басты сақтап қалу және де оны өсіру біздің басты мақсат болу керек. Ал осы жердегі мысалға бұқашықтарды алсақ, бұқашықтар бұл келешекте олар өздері экспортқа шығарып, біздің фермерлер көбісі сөйтіп пайда табады. Демек, аталық басты шығара беруге болады дейсіз? Иә. Тек қана аналық басқа шектеу қою керек. Бұған қатысты Алмасбек Садырбаев мырза не дейді екен? Алмасбек, саламатсыздар ма? Сіздің пікіріңізше шектеу қою дұрыс па? Дұрыс. Өйткені бүгінгі күнге дейін осы, қателеспесем, 3-4 айдың көлемінде заң шығарылып, аналық басты шығаруға болмайды деген шешім қабылданған. Бірақ сол қалай іске асты? Аналық бас шығарылмайды десе де, еркек мал болып оформиться етіліп, рәсімделіп,
біздің елімізден аналық бастың барлығы келіп атты. Сіздер өздеріңіз бұлай ойлап қараңыздаршы, шекарада тұрған таможник қашан ана малдың жаңағы жыныстық мүшесіне қарай алады? Е? Оның жұмысы ма ол? Кім оны айырады? Еркек па, ұрғашы ма? Представляете? Целый фура тұр. Сол фурада кім қарап атыр? Қайсы еркек, қайсы ұрғашы? Ол болмайтын дүние. Сондықтан да біз өзіміздің жағы қойшылар қауымдастығының атынан, фермерлердің атынан осы іс-шараны толық қолдаймыз. Оның басқа да себептері бар. Тағы осы механизм арқылы біз өзіміздің елімізде өндірісті көтереміз, переработканы, өңдеуді. Мен осы күзде Қазақстанның барлық ет өңдейтін заводтарында болып қайттым. Шынымды айтсам, жағдай мәз емес. Өңдеудің деңгейі төмен, сол тиісті деңгейде емес өңдеудің өзінде мал басы жоқ сойылып атқан, бәрі тірідей етіп атыр. Ол тірідей етіп атыр дегеніміз не? Ол шикізат келіп атыр. Тұяғы, мүйізі, белый органы, ішкі құрылысы, оның бәрлігін біз мұнайды да шығарғанымыз жетеді шикізатқа. Мал шаруашылығын малды шикізатпен шығаруға болмайды. Осы жағынан қолдаймын. Яғни мал терісі қазіргі кезде біздің елімізде жеткіліксіз болып тұр ма? Мал терісі бұл енді бүгінгі күнде қалыптасқан жағдай емес. Бірақ біз мал терісінің өңдеуін қамтамасыз етеміз десек, онда елімізде сол өндірісті қозғау керек. Бизнес келіп бұл Қазақстанға завод салмайды. Егер де бұл жерде мал сойылмаса, мал сойылғаннан кейін ғана барып заводтар, өндірістер салынады. Бауыржан мырза, сіз қалай ойлайсыз, енді біздің елден мысалы өндіріс жағы ақсап жатыр, иә? Бұны бір ретке келтіре аламыз ба? Не себепті шетке кетіп жатыр, өйткені біздің жақта өндіріс былайша айтқанда шамалы, иә? Енді бұл жердегі ең басты мәселе біздің ойлайтынымыз, бұл менің ойымша фермерлерді ойлауымыз керекпіз. Егер де тізімді алсақ, яғни етті шығаратын тізім, осы тізімде ең сондай бір маңызды кім деп ойлайсыз? Осы тізімде асыл тұқым малмен айналысатындар да бар. Әр тізімде енді барлығы маңызды болып саналады. Бірақ тізімді айтайын сізге. Бірінші тізім ол асыл тұқыммен айналысатын шаруашылықтар. Екінші тауарлық шаруашылықтар. Үшінші бордақылау алаңдары. Төртінші өңдеу. Осы жердегі тауарлық шаруашылықтардың ең көп болуы, олардың маңыздылығы ең зор деп ойлаймын. Себебі біз білеміз, Қазақстанда қазіргі ауылдық аймақтарда қанша адам тұрады? Жартысы, халықтың жартысы, мысалы 42% деп мен білуімше. Оның ішінде көбісі фермерлер. Егер де фермерге мысалы экспортқа, өзінің бұқашықтарын экспортқа шығару пайдалы болса, неге олар осы пайданы көре алмайды? Олар маңызды, фермерлер өте маңызды ғой бізге. Олар халықтың өте үлкен, қалай айтсам екен енді, үлесін ойнайды, үлесін де болады. Сондықтан да бұл жерде кішкене басқаша қарауымыз керек. Осы жақтан қараса, кішкене басқаша көрінеді. Ал егерде ешкім шектеліп атқан жоқ, мысалға бізде өнімен айналысатын шаруашылықтар болса, компаниялар болса, олар фермерге ертеңгі күні жақсы баға беретін болса, онда әрине біздің фермер ертең мысалға экспортқа шығармайды өздерінің бұқашықтар. Ол мысалға өзіміздің өнімдік мясо комбинаттарға сатады. Бірақ біздің мясо комбинаттар бүгінгі күні дұрыс баға беріп атыр ма? Олардың технологиялары дұрыс жабдықталған ба? Осы жуырда Tyson Foods деген өте әйгілі Америкадағы компания бізге Қазақстанға келейін деп жатыр. Күніне 2000 бас сояды. Бұл жақсы ма, демек? Әрине жақсы. Ертеңгі күні осы Алмаз ағамыз, Алмазбек ағамыз айтып атқандай, ертеңгі күні осындай өнім мяс комбинаты салынса, олар ертең дұрыс баға берсе, біз дамый бастаймыз. Бізге технология келеді. Бізге көптеген ғылыми дұрыс түрлі жабдықтар келеді. Демек, мал етін шектеу арқылы біз өзімізде өндірісті одан әрі жандандыра аламыз, иә? Енді менің білуімше, малды сойып сатқаннан гөрі тірідей шетелдерге шығарған әлдеқайда тиімдірек екен.
Ол неге байланысты, біз Қазақстанда бізде нарық системасы, экономикасы нарықты түрде, нарық бар, нарық шешеді өзі. Егер кейбір фермерлерге қолайлы болса, яғни өзінің тірідей малын экспортқа шығару, онда ол оның қабылдау шешімі болу керек. Біз оған шыққандай нарыққа келіп, өзімізді қолымызды қосып, оны совет үкіметінде сияқты регулировать етемейміз. Ал енді бұл ет бағасына әсер етуі мүмкін бе? Ет бағасына солярканың бағасы, оның мысалға қазіргі азықтың бағасы, осындай нәрселер, кредит, көбінесе фермерлер алады, сондай нәрселер әсер етуі мүмкін. Бірақ қазір мысалға тек қана ет бағасы емес, түрлі азық түліктің де бағалары өсіп жатыр. Әрбір нәрсенің, мысалға техниканың да бағасы өсіп жатыр. Сіз үшін бұл қалыпты жағдай? Ол қалыпты болғанымен, неге біздің фермерлер, тек қана біздің фермерлерге қарап, сендер неге еттің бағасын өсіріп жатырсыз деген сұрақ қою, ол біздің фермерлерді кішкене қысыңқырау деген сөз. Қазіргі кезде біздің елімізде профицит бар ма, жоқ дефицит пе? Ет. Шығандай дефицит жоқ, яғни біз жыл сайын өзіміз, яғни сиыр еті болсын, қойдың еті болсын, өз-өзімізді қамтамасыз етеміз. Енді қазақстандық шаруаларға еш шектеу бірінші рет қойылған жоқ. 2009 жылы бидай экспортына қарамал терісін шетелдерге шығаруға тыйым салынғаны белгілі. Енді бұл шаралар кірісті, мысалы, төмендетіп, компаниялардың жабылуына әкелгені рас. Бұл жағдай тағдайын қайталауын мүмкін емес пе? Мүмкін, егер біз қазір экспортты қайттан жапсақ, бұқашықтарын. Яғни бізге, мысалға, терінің экспортқа тыйым салуы бізге сабақ болу керек деп. Ол жерде бір қазір сызбаны назарларыңызға ұсынғым кеп тұр. Жалпы қазақстандық ет экспорты 2019 жылдың 9 айында 211 мың тонна сиыр еті экспортталды, ал 1781 мың тонна ол қой еті екен шетелдерге шығарылған енді. Өздеріңіз білетінде енді сиыр етінен қарағанда қой еті қалай дегенмен енді сұраныс аздау, иә? Ол жерде Алмазбек Мырзаны сөзге тартқым келіп тұр. Не себепті? Жаңағы соңғы сұрағыңызға келетін болсақ, қой еті мен сиыр етінің айырмашылығы. Шамамен қарасаңыз бір 200 мың тонна килограмм айырмашылық болып тұр, иә? Қой шаруашылығындағы қарасаңыз, иә? Бүкіл бюджеттен 5 миллиард қана теңге қолдау көрсетілді. Андағы ірі қара шаруашылығына 46 миллиард. Көрдіңіз бе? Айырмашылық неде? Сонда қайсы дамуы мүмкін? Жаңа Бауыржан Мырзаның айтқанына келетін болсақ, бұл жерде мына экспортқа шығаруға болмайды дегенді фермерлер шығарып жатқан жоқ. Фермер, бірде бір фермерді көрген жоқпын, өзінің қорасынан шығарып, ана Өзбекстанның шекарасына барып өткізіп тұрған. Өзбекстанның шекарасында тұрғандар қазір олына үлкен аткормышниктар, бордақылау алаңдары. Бұл дау-дамайды көтеріп атқан осы бордақылау алаңдары, олар өздеріне бір қосымша табыс көзін тапты, соны қазір осындай дау-дамай арқылы қорғап жатыр. Бірақ бұл аткормышниктар бүкіл біздің Қазақстанның мал шаруашылығының экономикасының көлемінің бір 5% ма, 3% ғана ма. 95% ол аткормышниктарға қарамайды. Сондықтан да бұл бәлінде ішкі нарықтағы баға әсер етеді деген ол жалған ұғым. Біз керісінше өзіміздің елде осындай механизмдар арқылы жағы қайта өңдеуді көтеруіміз керек. Бұл бізге мүмкіншілік. Осы қайта өңдеуді елде көтеру. Басқа амалы жоқ. Бұны біз ғана емес, бұны әлемнің барлық экономикалары өткен. Асыл тұқымды малды ғана сатуға болады, өйткен оның қосымдық, қосалқы құны жоғары, ал мына малды біз дайын шикізат сатқанды тоқтатуымыз керек. Біз дайын өнім сатуға бет алуымыз керек. Солай экономикамызға өзімізді тигізуіміз керек дейсіз ғой.
Жалпы осы жерде айта кетейінші, 2018 жылы шетелге құны 82 миллион 900 мың ақш доллары болатын 77,6 мың тонна мал шаруашылығы өнімдері экспортталған екен. Қазір назарларыңызға мына сызбаны ұсынамыз. 2019 жылы бұл көрсеткіш 102 мың тоннаға жетті. Осылайша экспорт көлемі сызбаға қарайтын болсаңыздар 149,3 миллион ақш долларын құрап, бұл тұрғыдан 80%-ға артқан екен. Енді айта кетелік, ірі қара малды шетелге шығару көлемі биыл 3 есеге көбейген, ал тірі ешкі мен қойды экспорттау 10 есеге ұлғайыпты. Импортқа келсек, биыл 10 айда елге құны 221 миллион болатын, миллион ақш доллары болатын 67,1 мың тонна ет әкелінген. Ал 2018 жылы 52,3 мың тонна ет импортталыпты. Ол 142,3 миллион ақш долларға ауыл шаруашылығы өнімі жеткізілді деген сөз. Енді байқап қарасақ, биыл импортталатын ет азайған. Бұл шаруаларға жасалып жатқан енді көмектің нәтижесі ме екен? Әлде өзге жағдайлар ма? Енді, әлде бұл сан жүзінде ғана көрсетілген деген? Мысалы, менің мойымша, бұл жерде дауласқанға, мысалға, көп уақыт кетуі мүмкін. Менің мойымша, ғылыми түрде дұрыс анализ жасап, оны дәлелдеу керек. Ол мысалға, шет мемлекетте сөйтеді, мысалға, экономиканың мықты азаматтары, ауыл шаруашылықтағы мықты азаматтары бірге жиналып, көзқарастарымен бір-бірінен сөйлесіп, одан кейін белгілі бір анализ жасау керек. Тек қана сол анализді қарап, дұрыс шешімге келуге болады. Сіз бұл жерде қандай анализ туралы айтып тұрсыз? Жалпы экспорт туралы ма, әлде импортты ма? Экспортты да, импортты да. Бізге жалпы дұрыс анализ жасап, бізге экспортты тыйым салу қолайлы ма? Ол қолайлы емес пе жалпы біздің фермерлерге? Енді бұл құжатты енгізбес бұрын, иә, қабылдамас бұрын қандай да бір анализ жасалған болар? Әйтпесе бет алды бет оны қабылдамайтын шығар енді? Анализдің көп түрлері бар. Оның сапалы анализ, сапасыз анализ. Енді мен өзім осы анализді көрген жоқпын. Бірақ оны қайтадан, енді оны барлық бір-бірімізбен отырып, қайтадан қарастырып, пікір таласқа қойымыз керек бізде болай. Шыны керек, қазір кезде, тағы да еттің бағасына келсек, ет бағасы күннен күнге қымбаттап бара жатыр. Білімше еліміздегі фермерлер тірі жануарды 600-650 теңгеге сатады екен килограмм. Не себепті ол нарыққа барған кезде, мысалы қазіргі күні сиыр еті 1800 теңгеден басталады. Ең төменгі бағасы ол былайша айтқанда, енді сапасы нашарлау келетіні. Арғысы өзіңіз білесіз қаншаға дейін баратын, иә? Оған не себеп? 600-650 теңгеден жоғары. Қазір мысалға бордақылау алаңдар 750-900 теңгеге дейін беретін мен білемін. Сондықтан да бұл жердегі енді егер бұл жерде қалай ет өз-өзімен қалай ет болатының түрлі яғни себестоимысты бар. Ол себестоимысқа байланысты. Мысалға фермерлерден бордақылау алаңда сатып алған кезде олар мысалға 200-220 килограмм қып сатып алады. Одан кейін оны бордақылау керек. Оны тағы 200 күн ұстайды. Бұл барлық шығын ғой. Ақша, бұл солярка қайтадан, бұл қайтадан жаңа техника алу керек. Сондай түрлі шығындар, әрине, баға сол себептен ғана көтеріледі. Ал мысалға, ол мысалға тағы да бордақылау алаңдар кезгеген кезде, қазір бордақылауға мал сатып алған кезде, ол малдың сапасы да әртүрлі. Егер кейбір мал өседі, кейбір өспейді, мысалға, сондай да болады. Фермер оны дұрыс қарамаса, оны сатып алып, үлкен шығынға шығатын болады. Бүгін ғана ұлттық банк төрағасы өз сөзінде еттің бағасы өзгелермен салыстырғанда, өзге тауарлармен салыстырғанда әлде қайда өскенін айтты. Сондай-ақ бұған дейін Мадина Әбілқасымова ұлттық банк төрағасының орынбасары да осы сөзді бұған дейін де айтқан болатын, әлде баға өседі деді. Қазір пікірін бірге тыңдасақ.
На самом деле, басқа азық-түліктермен салыстырғанда ет пен жарманың бағасы күрт өскен. Оған халықтың шығынының артуы сұраныстың көбейгені ғана себеп болмаған. Бәрінен бұрын бұл әлемдік бағаның өсуімен байланысты. Өздеріңіз білетінде, дүние жүзінде ет тапшылығы болды. Бұл Қытайдағы ауруға байланысты. Онда шошқа еті сөрелерден табылған жоқ. Жалпы біздің елде ет экспорт артты. Ішкі нарықтағы баға да өсті. Осы екі жағдай бағаның көтерілуіне әсер етті. Енді еттің мысалға бағаны көтерілу кейде жылдан жылға болып тұрады. Ол малдың да бағасы да өзгереді. Ол неге байланысты? Мысалға қандай, мысалға жамбыр жауын болды ма, ол дұрыс егістік шықты ма. Осындай түрлі-түрлі нелер, ол еттің бағасы көптеген әсерге байланысты ғой. Ол әр тізімнің, мен сізге жаңа айтып берген тізім бұл өте үлкен. Сол тізім әр тізімнің ішінде баға, яғни шығын көбей берсе, еттің де бағасы өседі. Алмасбек Мырзаны сөзге тартсақ, сіз байланыстасыз ғой, иә? Алмасбек, сіздің ойыңызша енді жаңағы бағаның өсуіне осы факторлар әсер еткен бе, әлде өзге де себептер бар ма? Мен Бауыржанмен бұл орайда келсем, жаңағы бағаның қалыптасуына фактор, индикатор өте көп. Жанар жағармай, еңбек ақы, жемшөп, қуаңшылық, жұт па жұт емес па, соның бәрлігі әсер етеді. Бірақ соның ішінде жаңағы тірі малды экспортқа шығару, тежеу әсер етеді деген бәлендей. Ол қате ұғым, ол шаруаларды онменен қорқытып керек жоқ. Шаруалар мемлекеттің қолдаусыз-ақ сол малын ұстап жатыр, бордақылап жатыр, и мына осы жаңағы ограничениеге байланысты ешқандай заман ақыр болмайды. Егер анализға келіп өтетін болса, алдарыңызда сіздер сөзге түйіп өткен, анализді нақты соңғы 3-4 ай бойы тежеуіш қойғанда, аналық басты шығаруға болмайды деп қойғанда, заң күшіне енді, но бірақ соған қарамай, аналық бас елімізден кете бастады. Ол деген біздің стратегиялық құндылығымыз. Біз аналық басты сатпауымыз керек. Соның нәтижесіне сол анализ жасалды, сол анализға сәйкес көзі жетті. Ауыл шаруашылығы министрлігі болсын, жаңа ғана Смайылов министр финансов, қаржы министрі. Олар нақты өз көздерімен көрді, оларға ақпарат келді. Ана заңның шыққанына байламастан аналық басты шығаруға болмайды дегенге байланысты болмаса да, мал кетіп жатты. Сондықтан да осындай тежеуіш қоюға мәжбүр болды. Біздің өзіміз, менің өзім жеке басым, негізі бұл тежеуішті одан да көп уақытқа, жарты жылмен тежемеу керек. Біз кемінде 5 жылға қоюымыз керек. 5 жыл бойы еліміздің ішіндегі әрбір қазалық аналық басты соймай, оны өсіріп, өзінің малын өсіріп, соны арғарай жеткізгеннен кейін бәлкім ашуға болатын шығар. Бірақ сол 5 жылдың ішінде біз еліміздің ішіндегі өндірісті аяққа тұрғызып үлгеруіміз керек. Жоқ, жабыла басталмайды. Кәсіпорындар бізге ашылмайды, егер де еліміздің ішінде мал сойылмаса. Еліміздің ішінде мал сойылса, сонда ғана бізге келіп, мына қазақ елінде мал сойылып атыр. Ол жерге тиісті деңгейдегі, әлемдік деңгейдегі өндірістер керек деп қана барып, инвестор келеді. Жаңа Tyson Food-тың келіп атқаны, олар құрықты алыстан шалады. Олардың көзі жетті. Қазақ үкіметі еліне келген инвесторды қорғайды. Қазақ үкіметі осы өңдеумен айналысатын жаңағы сондай компанияларды құптайды деп, мынау соған тиісті шара жасалып жатқан. Ол соның дәлелі. Ол барлық анализдардың барлығын түбін нәтижесінде Tyson Food-тың біздің елімізге кіріп өңдейімде бел буына сол бастан басты жағы себептердің бірі. Бұл жерден де түсінікті, жарайды, тірі малды экспортқа шығаруға тыйым салынсын. Ал не себепті қазіргі кезде сіздің ойыңызша ет экспорты жоспарланған межеге жетпей жатыр? Мысалы, Асылжан Мамытбеков осыған дейін ауыл шаруашылығы министрі болған кісі. Ет экспортын 60 мың тоннаға жеткізуді көздеген, ол 2012 жылдан бастап айтылып кеткен мәселе. Биыл үкімет отырысында тағы да осы мәселе көтерілді, енді 2020 жылдан бастап 100 мың тоннаға жеткізуі тиіс деді. Бірақ өкінішке орай өзіміз бағана айтып өткендей, биылғы жылы 2000-нан ғана асқан ет экспорты. Оған не себепті ойлайсыз?
оған себептің бірі бізде жаңағы экспортты айтпас бұрын, экспорт дегеніз бұл өндірістің шың бейігі ауыл шаруашылығының. Оғанға дейінгі тағы да үш саты бар. Ол бірінші селекциялық жұмыс, елді халықты ұйымдастыру, екінші саты ол аткормашниктарды жа бордақылау алаңдарын толтыру, содан кейін ғана барып экспорт болады. Бізде аналық басы жетпейді, мал өзімізде аз, біз аткормашник площадкалардың барлығы жартылай бос тұр, 20-30% қана қалғанның барлығы ауадағы дүние, бізде қайдағы экспорт болады. Егер сенде сататын затың болса, ол затың әлемдік деңгейдегі тавар болса, бордақыланған, калиброванный дейді, біздің малымыз қандай? Біреу ұзын, біреу аласа, біреу жуан, біреу жіңішке, ондай мал сатылмайды. Сондықтан жұмыс анау ауылдағы қазақтан басталу керек. Ауылдағы қазақтың малын селекциялық жұмысын реттеп, оған асыл тұқымды бұқалармен болсын, қолмен ұрықпесін болсын, ұрықтау болсын, мал жөндеп барғаннан кейін бар, біз жақсы тавар сата бастаймыз, сонда ғана біздің затымызды сатып ала бастайды. Алмасбек мырза, өзіңіздің пікіріңіз маған шыны керек ұнап отыр, өте орынды нәрселер айттыңыз. Енді уақыт тапшылығына байланысты сіздермен қоштасуға тура келіп тұр. Өздеріңіз айтқандай, жаңа тірі малдың экспорты біздің нарықтағы еттің бағасына әсер етпейді деген ойдамыз. Студиямызға келіп, пікір білдіргеніңіз үшін мың алғыс. Аман болыңыз. Хабарымызды біз одан әрі жалғастырамыз. Бүгін Елордада алтын сапа сыйлығын табыстау салтанаты өтуде. Шара шеңберінде азық түлік тауарларын немесе ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіретін, халық тұтынатын тауарларды шығаратын, қызмет көрсету саласындағы және өндірістік мақсаттағы үздік кәсіпорындар марапатталды. Биылғы байқауда 200 компания бақ сынап жатыр. Олардың басым бөлігі орта бизнес өкілдері. Дәстүрлі шарада біздің тілшіміз Талғат Уәли де жүр. Талғат, қайырлы күн. Биылғы лауреат қатарында кімдер бар? Рахмет, Айжан. Жаңа ғана президент Қасым Жомарт Тоқаевтың қолынан алтын сапа марапатын алған азаматтардың аты жөні белгілі болды. Олардың бірі менің жанымда тұрған Эскизю жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Мадихан Бекжанов. Аға, марапатыңыз құтты болсын. Айта кетсеңіз, президенттің қолынан алып отырған алғашқы марапатыңыз ба бұл? Осы марапат бірінші рет алып отырмыз бейді, бірақ бұның алдында парыз алдық екі рет, 17-18 жылы. Енді сіз қалай ойлайсыз, неліктен президенттің таңдауы сізге түсіп отыр, неліктен сіздердің кәсіпорындарыңызды марапаттап жатыр? Біз енді кәсіпорнымыз бүкіл осы есенгенде ең алғашқы рет соғылған кәсіпорын. Мамандар бойынша сосын істеп жатқан оборудование, құралдар жаңа заманы, бүкіл цифрландырған, автоматтандырған, сонымен сосын енді нәтижесі өте жақсы. Қазір алтын сапа марапатын алу енді сіздің кәсіпорныңызға, өзіңізге директор ретінде жаңа міндеттер жүктейді ғой. Алдағы уақытта қандай жоспарларыңыз бар, қандай бағытта жылжисыздар? Бұл үлкен жауапкершілік. Енді бұл марапат осыны сыйлы алғасын, енді жаман жұмыс істей алмаймыз деп ойлаймын. Енді ұжымға да өзімізге де үлкен жауапкершілік. Енді бұл сенімді ақтаймыз деп ойлаймын мен. Жақсы, марапатыңыз құтты болсын. Рахмет. Айжан, жалпы бүгінгі таңда осы индустрияландыру күні аясында 65 жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің басшылары марапатталды. Ал президент Қасым Жомарт Тоқаевтың қолынан 4 кәсіпорынның басшысы ерекше марапат алды. Олар парыз және алтын сапа аталымы бойынша 2-2-ден 4 жүлдені алып отыр. Әзірге менде бар ақпарат осы. Айжан, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Талғат. Айта кетейік, Қазақстан Республикасы президентінің алтын сапа сыйлығы 2006 жылы тағайындалды. 13 жылдық тарихында байқауда 2000-нан астам кәсіпорын бақ сынады. 100-ден астам кәсіпорын алтын сапа сыйлығының иегері атанды. Жеңімпаздарға 450 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қаржылай сыйақы тағайындалды.
Зара, Прада, киімдермен бәсекелестік күшеймек. Тіпті отандық дизайнер пластик бөтелкеден жіп еріп, қазақ брендімен киім тікпек. Смер Азамат қолдау білдіретін инвестор табылса, жеңіл өнеркәсіпті дамыта отырып, экология мәселесін шешуге болады дейді. Идея авторы бүгін алтын оймақ киім дизайнерлер ұлттық байқауының жеңімпазы атанды. Онымен тілшіміз Қайырбек Жайлыбекұлы мобильді студияда сұхбаттаспақ. Әріптесім таңнан бері алтын сапа сыйлығын табыстау рәсімінде жүр. Қайырбек, қайырлы күн. Одан кейін дизайнерлердің, отандық дизайнерлердің киімдерін киім деп кеткен шығар, иә? Иә, Айжан, қайырлы күн. Әр сөзіңізді қуаттаймын. Таңнан бері осы Экспоның конгресс холында жұмыс істеп жатырмыз. Мобильді орталықта түрлі үздік спикерлермен де сұхбаттасқан едім. Дәл қазір менің қолыма мынандай статуэтканы ұстау, тек қана ұстау бұйырыпты. Яғни бұны алтын оймақ киім дизайнерлердің ұлттық байқауының жеңімпазы Сәкен Қаржаубаевқа берілген. Оның яғни еңбектерінің бәрі үздік деп табылыпты. Дәл қазір оның өзі қасымда. Сәкен, құтты болсын тағы да. Өзіңізге қайтардым. Сонымен бұл сізге не береді ары қарай? Сапаны жетілдіруге жауапкершілікті арттырады, одан бөлек? Біріншіден бұл Қазақстанның атын шығарады деп ойлаймын. Өйткені біз бренд тұрғысында шығатын болсақ, бұл бүкіл әлемге шығамыз, яғни елімізді бүкіл ел таниды. Және де осы Қазақстанның деңгейінде болатын болса, өзіміздің де танымалдылығымызды арттырады. Және басқа да, мысалға, бөлек салаларға дәл осындай еңбекпен айналысуға болатын, былай айтқанда күш жігер беретіндей сенімдемін. Сәкен, ұялмаймыз, алдағы уақытта Прада, Зарада сол сияқты көптеген әлемге танымал брендтерді басып озамыз деп айта аламыз ба? Ұялмай, қысылмай. Әрине, өйткені бізде небір әншілер де, бишілер де, қаншама спортшылар да сахнаның төрінде орын алып жатыр. Кез келгені олардың басқа ұлттың адамдарынан енді кем деген емес. Сондықтан біз де дәл сондай алға шыға алатын деңгейдеміз. Жалпы қазақта да жеңіл өнеркәсіпті қалай бағалайсыз? Ісмерлердің ісі көңіл көншітерлік деңгейде ме? Негізі иә, өйткені бізде қазақта көпшілік адам көңілі толмаса оны ұсынғысы келмейді. Көңілі толып барып ұсынғысы келеді. Сондықтан егер ісмарлардың өздерінің көңілдері толатын болса, тұтынушылар әрине оны жоғары бағалайтын белгілі. Бірақ бір әттеген айы бар, өзіңізде жа айтып қалдыңыз, шикізат мәселесі. Әттеген айы, иә, ол осы біздің шикізаттың әзірге толыққанды әлем деңгейімен теңдес тұрмағандығында, бірақ ол үшін әрине қаншама адам бар, еліміз болып еңбек етіп жатырмыз оған. Әзірге енді былғары бұйымдар, біздердің былғары бұйымдары осы өзіміздің былғары зауыттардан шығады, яғни елімізден. Ал мата жақтары болатын болса, онда біз әзірге шетелден алуға тура келіп тұр. Енді бірақ дегенмен де біздің отандық киімдерге қалай айтсам екен, мұрын шүйіре қарай ма, әлде қалтасы қалын болмағандықтан алмай ма, жалпы сұраныс қалай қазір? Сұраныс тіпті мынау Шорманның Мұстафасы атымды алып деген сияқты, сол жердегі Мұстафаның өзі де сол заманнан тіпті бір жеке киімді тіктіретін болған ғой. Сол сияқты қазір де ол жоқ емес, бар. Енді осы орайда тағы бір эксклюзивті сұхбат болайын деп тұр. Жаңасы шет жағасы айтып қалдыңыз, бөтелкеден, халық тілімен айтқанда баклашкадан жіп жасау ісі. Яғни пластикті қайта өңдеп, және одан жіп, одан арғыға, енді жіп болғасын жерде түрлі бұйымдарға, түрлі өнімдерге шығуға болады. Сондықтан бұл бастамасы ғана, яғни пластикалық материалды қолданып, одан жіп иіру мәселесі. Енді ары қарай идеясы, үлкен-үлкен идеялар бар. Біз енді жаңа бөтелкелер, пластикалық бөтелкелерді лақтырған кезде ол ешқайда жарамайды да, қаншама жылдар бойы немесе басқа бір мемлекетке барып, ол өзінің зиянын тигізіп жатады. Одан да біз оның барлығын шынын айтқанда жаңағыдай переработка, яғни қайтадан өңдеу арқылы оны пайдаға жаратсақ, ол өте экологиялық тұрғыда ұтымды нұсқа болар еді негізі. Өзіңізде өз өніміңізді тұтынатын шығарсыз, киетін шығарсыз? Міндетті түрде, иә, қазір енді қаншама өзімнің тұтыну үстіндемін ғой, қаншама заттарым өзімнің. Бағасы қанша? Мәселен, мысалға мынау костюмнің өзін сұрайтын болсаңыз, қолтаңбаңыз бар. Иә, есімі жазылған, немесе әркім өзінің есімін жазғысы келеді, немесе сыйға тартқанда да мәселен, осыдай тұрғыда өзіміздің брендпен, логотиппен шығады. Тройка менде қазір 150 тире 500 мыңға дейін бара береді. Ол материалына, үлкендігіне, кішкентай мөлшеріне, осының барлығына байланысты ол варьируется дейді. Сондықтан әртүрлі болады. 10 адамды жұмыспен қамтып отырсыз, оны білемін. Иә. Енді болашақта жоспарыңыз қандай? Болашақта жоспар бұл үлкен ой ғой. Жаңа мінекей осында түрлі номинациялар айтылып жатыр. Парыз, іскер, осының барлығына да іліккіміз келеді әрине. Халықтың хал ахуалын жақсарту, және онымен қатар әрине мемлекетке енді салық жағын жеткізіп отыру. Осы айтқанда үлкен үлесімізді тек қана бізге емес, жаңа айтқан әлемге де, деңгейге, экологиялық жағынан да шығып кетсек,
Байтқанда бұрық пен бірнеше қоянды ататындай. Түсінікті, ер адамдарға да, әйелдерге де? Е, ер адам, әйел адам, балаларға, барлықтарына кей береміз. Бәрі керемет, түсінікті тағы да. Құттықтаймын жеңістері, жемісті күндеріңіз. Көп болсын, Сәкен. Кейіңіз ұнады, жаңа сапасында қарадым. Сондықтан Айжан осы тұрғада дәл қазір Сәкеннің нөмірін, байланысын нөмірін барлығын жазып аламын да. Алдағы уақытта үйкіміз бірігіп, осы кісіге барып тапсырыс берейік. Бір жағынан отандық өнімді қолдайық. Рахмет, әрине. Сәкен, тағы да құтты болсын. Айжан, мендегі бар ақпарат осы. Тізгінді өзіңізге қайтардым. Рахмет, Хайырбек. Отандық дизайнерлердің киімдерін киетін жақсы жол тауыпсың. Ішкі туризмнің дамуына маман тапшылығы кедергі. Мұндай пікірді Алматы облысында экскурсияда жүрген кәсіпкерлер айтты. Сөздерінше, Өзбекстанға соңғы 2 жылда туристер ағылып жатыр. Алдыңғы жылдармен салыстырғанда олардың саны едәуір өскен. Мұның бәрін кәсіпкер көрші елдегі туризм саласына жасалып жатқан субсидиямен байланыстырады. Алматы облысының туристік аймақтарында аралап жүрген тілшіміз Қарлығаш Темірбайғазы қазір тікелей байланысқа шығуға дайын. Қарлығаш, отандық туризмнің дамуына нақты тағы не кедергі екен? Қарлығаш? Қайырлы күн, Айжан. Дәл қазір осы сұраққа біз Шымкент қаласынан келген кәсіпкермен сұхбат құратын боламыз. Менің қасымда шымкенттік кәсіпкер, осы туризм саласында 20 жылдан бері өз кәсібіңізді дөңгелетіп жүрсіз. Қайырлы күн, Ләйла Бисекенова ханым. Айттыңызшы, сіздің ойыңызша қазақстандық туризмге не жетіспейді, не кедергі қазір дамуға? Енді ең бірінші кедергі экскурсовод деп ойлаймын. Экскурсовод 2-3 күнде қазір объекті көріп, уже экскурсовод болып отырған адамдар көп. Енді олар дұрыс түсіндірмейді де, дұрыс әкелмейді де. Қазір мысалы Өзбекстан, Қырғызстанның өз саяхатшыларымен экскурсоводтар келіп отырғандар көп. Өздері өткізіп, оны не айтып отырғанын біздер білмейміз. Үш күн қадағаламайды үстінен. Оны мемлекет үстінен қадағалау керек деп ойлаймын. Чиптер қою керек біздің экскурсоводтарға. Біздің экскурсоводтар өткізу керек деп ойлаймын. Әр региондікі өзі өткізсе дұрыс болады. Мысалы, оның бәрі туроператор арқылы өткізу керек деп ойлаймын. Туроператорлар енді налогынды төлейді мемлекетке, экскурсоводты да өздері мамандығымен дұрыс айтатын экскурсоводтар жібереді деп ойлаймын. Тағы бір сұрақ, айта кетсеңіз, тағы жаңағы 5 күннен бері жүрміз ғой міне, сапасы қалай деп ойлайсыз? Қызмет көрсету сапасы? Жылдағы енді сапасын төмен қылатын ол дәретханамыз. Айдаладағы дәретхана дұрыс емес, қою. Қараусыз қалмау керек. Оларды бір кәсіпкерлерге қосу керек. Дүкенге болсын, заправкаге болсын, солардың қасына сол дәретхананы қосу керек. Қазір... Ал сіз жаңа салынатын жаңа салынатын дәретхана 23 миллион дейді. Енді айдалада жалғыз өзі тұрса 2-3 айда оның сапасы дұрыс болмайды ғой, ол қараусыз қалса. Ол дұрыс емес деп ойлаймын. Мазмұнды сұхбатыңызға рахмет. Сізге туризмді дамытуға табыс тілейміз. Естеріңізге сала кетейік, біз 5 күнден бері Алматы облысындағы туристік аймақтарды аралап жүрміз. Мұнда Қазақстанның республикамыздың барлық өңірінен келген тур агенттік өкілдері, тур операторлар жиналған. Оның ұйымдастырушысы Қазақ туризм компаниясы. Менде бар мәлімет осы. Айжан, тізгін өзіңізде. Рахмет, Қарлығаш. Ендігі кезек әлем жаңалықтарында, онымен әріптесім Рустам Байдаулет таныстыруға дайын. Рустам, қайырлы күн. Армысың, Айжан. Шартараптан түскен қандай ақпараттарың бар? АҚШ пен Қытай арасындағы сауда соғысы аяқталуға аз қалды. Ал Британия қаңтар айының соңына дейін еуроодақ құрамынан шығатын болды. Осы және өзге де жаңалықтар алдағы топтамада. Сөз өзіңде. Қазақтардың сүйікті демалыс орнына айналған Бодрумда торнадо болып жатыр. Екпінді дауыл даладағы дәмханалардың шатырын жұлып, үстел орындықтардың барлығын ұшырып жатыр. Бірнеше күн бойы нөсер жауды. Соңы екпінді желге ұласты. Қауіпсіздікті сақтау мақсатында күре жолдар жабылды. Әзірге адам шығыны туралы хабар жоқ. Британия қаңтар айының соңына дейін еуроодақ құрамынан шығады. Себебі бүгін парламент сайлауының алғашқы нәтижесі жарияланды. Экзитпул консерваторлар айқын басымдықпен алды келе жатқанын көрсетті. Барлығы 650 депутаттық мандат бар. Соның 368-ін Борис Джонсон жетекшілік ететін консервативтік партия еленді. Корбиннің лейбористері небәрі 191, Шотландияның ұлттық партиясы 55, либерал демократтар 13 орын алды. Одан бөлек заң шығарушы органға 19 тәуелсіз депутат өтеді. Биыл ғана құрылған Брексит партиясына небәрі аз ғана дауыс берілген.
I was determined in this election. Осы айлауда өз мүмкіндігімізді көрсетеміз деп ойлағанмын. Екінші референдум болмайды. Қазір көп орынды еленіп отырған консерваторлар отставкаға кетеді деген едім. Бірақ олай болмады. Шыны керек бірнеше мандат алғымыз келген. Көтеріліс тоқтамаған соң батыс елдердің дипломаттары Ливиядан кетіп жатыр. Себебі ұлттық әскердің бас қолбасшысы Триполиде шешуші қарулы қақтығысты бастайтынын хабарлады. Хафтарға қарсы үкіметте әскерін сайлап отыр. Тараптар арасындағы шиеленістің кесірінен жүздеген бейбіт тұрғын жан тапсырды. Бұл елдің халқы 2011 жылы басталған азаматтық соғыстан кейін жан жаққа босып кеткен. Триполиде күнде жарылыс, атыс, шабыс. Муаммар Каддафидің өлімінен кейін Ливияның бір бөлігін парламент, екінші жартысын халықаралық ұйымдар қолдау көрсетті. Үкімет бақылау қалған. Шығыстағы халық Триполидегі билікті мойындамайды. Олардың өз ұлттық әскері бар. Оның жетекшісі ланкестерді жоямын деген желеумен Астанаға жиі шабуыл жасап тұрады. Ал Еуропалық кеңестің жетекшісі Шарль Мишель Ресейге қарсы экономикалық санкцияны тағы да жарты жылға созу туралы шешімді мақұлдады. Себебі Парижде өткен Норманд саммитінің қорытындысы нәтиже берген жоқ. Басты жетістік Путин мен Зеленский жыл соңына дейін тұтқындарды алмастыру және Украинаның шығысында тыныштық орнату туралы келісімге келді. Бірақ бұл Минск келісімі орындалды деген сөз емес. Төрттік ең басты саяси мәселелерді 4 айдан кейін талқылауға келісті. Бірақ оны нақтың күні белгіленген жоқ. Меркель, Макрон және Путин мен Зеленский сәуір айында Берлинде бас қосуы тиіс. Гонконг кәсіпкерлерінің 97% жаздан бері кіріс төмендегенін айтып дабыл қағуда. Әсіресе жеке саудагерлер көп шығынға ұшыраған. Туристік компаниялар және оларға қызмет ететін 6000 гид соңғы жарты жылда жұмыссыз қалдық деп шағымдануда. Себебі қаладағы шерудің соңы жаппай тәртіпсіздікке ұласқан соң әлемнің 40 мемлекеті Гонконгке бару қауіпті деп ескерту жасаған. Салдарынан қаржы орталығына келетін жиһанкездер 43.7%-ға азайды. Сырттан келетін кіріс азайған соң жергілікті экономика дағдарысқа ұшырады. Бөлшек саудадан түсетін табыс өткен жылмен салыстырғанда 24%-ға азайып кеткен. Маусым айынан бері кіріс жоқ. Жиған терген қаржыны жұмсап күн көріп жүрміз. 17 айға созылған сауда соғысы тоқтауы мүмкін. Ақ үй Бейжіңдегі билікпен сауда келіссөзін жасау туралы мәмілеге келді. Америкалық делегация 15 желтоқсаннан бастап енгіземіз деген тарифтерді төмендету туралы келісімге келген. Тізімге жалпы құны 160 миллиард доллар болатын тауар енген. Оның дені компьютер және ойын ойнауға арналған гаджеттер. Осыған дейін ақштың қаржы министрі Стивен Мнучин сауда келіссөздерін қаңтарда бастаймыз деген. Қазір тараптар кездесу уақыты мен оның орнына қатысты мәселелерді нақты жатыр. Олар 1 наурызға дейін келісімді дайындауға тырысады. Онда америкалықтар Қытайдың жалпы құны 360 миллиард доллар болатын тауарының баж салығын екесе азайтамыз деген. Егер Қытайлар осы жолы айнып қалатын болса, Трамп тарифтерді еселеп жіберуі мүмкін. Егер басқа елдер қалыптасқан жүйені бұзатын болса, біз еркін әрі ашық сауда қатынастарын орната алмаймыз. Еркін сауданың болғанын қалаймыз, бірақ ол әділ және өзара тиімді болуы тиіс. Олай болмаса, әділетсіздікке көз жұматын кез емес. Жәткерлік меншік тұрлау өндірістік субсидия дегенге жол бермеу керек. Құрметті көрермен, шартараптан келіп түскен ақпараттардың реті осындай болды. Дәл қазір сөз кезегін әріптесім Айжан Ілияс қызына беремін. Айжан, сіз қалай ойлайсыз? Осы сауда соғысы аяқталуға жақын қалды ма шынымен? Енді бүгін Трамптың мына мәлімдемесін естіп, расы керек қуанып отырмын, себебі өзің білесің, екі ел арасындағы дау-дамай біздің әлемдік экономикаға теріс әсерін тигізіп жатқаны белгілі. Рахмет Рустам ақпараттарына. Ендігі кезегі InBusiness порталының шолушысы Табиғат Нұрболатта. Табиғат, бүгін қандай жаңалықпен келдің? Қайырлы күн, Айжан. InBusiness-те бүгін баспаналы болғандар мен екібастұздағы ГРЭС-ке қатысты ақпарат жарияланды. Солар туралы дәл қазір айтып беремін. Ендеше сөз өзіңде, Рустам, рахмет. Жамбылда 258 отбасы баспаналы болды. Ал 80 отбасы үшін 680 миллионға жуық теңгенің ипотекалық несиесі рәсімделуде. Бүгінде бақытты отбасы бағдарламасы аясында облыс бойынша 2 миллиард 902 миллионға жуық теңге сомасында 338 өтініш қабылданған. Құжаттар ішінде 258 отбасы жалпы 2 миллиард 234 миллионнан астам теңгемен несиелендіріліп, баспанаға ие болып үлгерді. Қала аумағынан ағымдағы жылдың тамыз айынан бастап көпбалалы отбасыларға
жекешелендіру құқығынсыз 142 пәтер сатып алыну үстінде. Сондай ақ Қарасу шағын ауданында облыс әкімінің тапсырмасы бойынша 180 пәтерлі 4 жатақана салынып, кезекте тұрған көпбалалы отбасыларға заң аясында үлестірілмек. Екібастұз ГРЭС 2 станциясын енді ресейліктер басқармайды. Өйткені Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры ресейлік Интер-Рауа энергетикалық компаниясынан Екібастұз ГРЭС 2 акционерлік қоғамының 50% акциясын сатып алу жөніндегі мәмілені аяқтады. Осылайша маңызды электростанцияның активі Қазақстан Республикасының бақылауына толығымен өтті. Еске сала кетейін, Самұрық-Қазына мен Интер-Рау акцияларға теңдей иелік ететін бұл кәсіпорын 2005 жылы құрылған еді. Бұл жобаны іске асыру Қазақстанның электр қуатына өсіп келе жатқан қажеттілігін қамтамасыз етуге, оның экспорттық әлеуетін арттыруға ықпал етпек. Бұл туралы толығырақ сайтымыздан оқып шығуларыңызға болады. Айжан, сөз кезегі өзіңде, менде әзірге осы. Табиғат қарап отырсақ, енді ГРЭС-тегі басшының ауысуы, бұған дейін айтылған Байқоңырдағы жердің біраз бөлігі елге қайтарылып жатыр екен. Бұл енді рас керек қуантарлық жағдай, иә? Расымен де қуантарлық жағдай. Рахмет ақпараттарыңа. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Мен өздеріңізбен келесі аптаға дейін қоштасамын. Ал тікелей эфирді одан әрі дневной формат жалғастырады. Әріптесім Мадина Алмолдина ең соңғы әрі өзекті ақпараттарды назарларыңызға ұсынуға әзір. Біздің арнаны қосып, барлық ақпараттардан хабардар болуды ұмытпаңыздар. Әлеуметтік желілерде де бізді көріп оқи жүріңіздер. Сіздермен бірге болған мен Айжан Ілиясқызы, амандықта жүздескенше.